Өскемен маңында апатты жағдайда қонған ұшақтың жолаушылары мен экипаж мүшелері ауруханаға жатқызылды. Анека әуе көлігінің бортында болған 5 адамды Шығыс Қазақстан облысы медициналық мекемесінің дәрігерлері бақылауын алған. Зардап шеккендердің жағдайлары қанағаттанарлық, дейді ақхалаттылар. Еске салайын, бүгін түскі уақытта Шығыс Қазақстан облысында Арлан 2000 әуе компаниясына тиесілі Анека ұшағы апатты жағдайда қонды. Ақсуат ауданынан бағытталған ұшақтың көкке көтерілген бойда бірден қуаты азая бастағаны байқалған. Қаланы ауылға құламас үшін командир ұшақты ашық алаңға дейін апарған көрінеді. Табаны жерге тигенде шасси сынып, ұшақ аударылып қалыпты. Артынша қозғалтқышы жанып, әуе кемесі өртке оранған. Қызыл жалын ауыздықталды, ұшақтың сау тамтығы қалмаған. Қазір мамандар мән-жайды анықтап жатыр. Қардың қалыңдығынан самолет ішіндегі адамдар аман-есен өздері шығып, өздеріне көмек көрсетіп, сол келген құтқарушылар ары қарай бізге жеткізді олар. Хабар 12:30-да келді. Біздің бірге адамында 5 минуттан уже осы жерде болдық біз. Сол кезде уже ана кісілер шығып қойған екен. Ол кезде ол кісілер сол самолеттен жанында жүрген екен. Бір-біріне көмек көрсетіп. Омбылап алдымен құтқарушылар барды, одан ана біздің пожарниктер бар, біздің қызметкерлерді артынан еріп барып, 5-еуінде осы жолға шығарып, осы жерде қарап, 4 жарақаттанған кісіге көмегін көрсетіп бар, ауруханаға алып кетті. В народе просто говорят, все пациенты были доставлены на ногах. Ел аузында пациенттердің бәрі өз аяғымен келді деген сөз бар ғой. Қазірде олар өздері жүріп тұрады. Бұл дегеніміз олардың өмірлеріне қауіп төндіретіндей ештеңе анықталған жоқ деген сөз. Біз жедел түрде диагностика жүргіздік. Барлық науқастардың ішінен бір адам ғана стационарлық емдеуге жатқызылды. Оның да жағдайы ауыр емес.